14 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Армысыздар, құрметті телекөрермен, Аламанның кезекті алаңына қош келдіңіздер. Бағдарламаның жүргізушісі мен Серікбол Берікқожа. Бүгін біздің Аламанда талқылайтын тақырыбымыз азаматтардың сайлау белсенділігі қаншалықты, облысымызда кезекті сайлауға қаншалықты дайын, және біздің тұрғындар қаншалықты сайлауға деген белсенділігі қандай деген тақырыпта сөз қозғайтын боламыз. Ендеше тақырыпты одан әрі өрбітетін студия қонақтарымен таныстыра өтуге рұқсат етіңіздер. Жамбыл облысы аумақтық сайлау комиссиясының төрағасының орынбасары Мадиева Сара Қабылбекқызы, Кит бизнес ассоциациясы қауымдастығы Тараз қалалық филиалының атқарушы директоры Жолдыбай Бек Мұратұлы, сонымен қатар келесі қонағымыз заңгер Ниязқұлов Нұрлан Өменұлы, келесі біздің қонағымыз Аманат азаматтық алаңы Жамбыл облысы бойынша филиалының төрайымы Мамедова Фарида Иманжанқызы. Енді тақырыпты жалғастырмас бұрын алғашқы сөз кезегін Сара Қабылбекқызы өзіңізге бұлсам, біздің облыста сайлау процесінде дайындық қаншалықты деңгейде, сайлаушылардың қанша азамат дауыс бере алатындығы туралы толық ақпарат беріп өтсеңіз, одан ары қарай тақырыбымызды жалғастыратын боламыз. Жақсы. 2019 жылғы 9 маусымға тағайындалған Қазақстан Республикасы президентінің кезектен тыс сайлауын әзірлеу мен өткізу жөніндегі негізгі іс-шаралардың күнтізбелік жоспары бекітілген. Жамбыл облысының аумақтық сайлау комиссиясы сол күнтізбелік іс-шараның негізінде қазіргі таңда өзінің жұмысын атқарып отыр. Ең бірінші біздің аудандар мен Тараз қаласында 12 аумақтық сайлау комиссиясы бар. Сол аумақтық сайлау комиссияларына тиісті 484 сайлау учаскелері жұмыс істейді қазіргі таңда. Күнтізбелік жоспарға сәйкес, заң талаптарына сәйкес, осы аумақтық сайлау комиссиялары менен сайлау учаскелерінің құрамын және учаскелік сайлау учаскелерінің шекараларын біз заң талаптарына сәйкес 19 мен 24 сәуір аралығында барлық тиісті газет беттерінде жарияладық. Бұл халықты сол учаскелік комиссиялармен таныстыру мақсатында, яғни дауыс беру күні қай жерге барып дауыс беретіні біздің азаматтарымыз белгілі болу үшін облыстағы 484 сайлау учаскесінің барлығы дерлік құрамы комиссияның және шекарасы түгел дерлік жарияланды. Бүгінгі таңда 2019 жылдың 1 қаңтарына қаңтарындағы негіз бойынша біздің облысымызда 722567 сайлаушы бар. Олардың тізімдерін атқарушы орган нақты? Қазіргі таңда сайлау туралы заңға байланысты атқарушы органдар 20 мамырға дейін сол тізімдерді нақты белгілеп сайлау учаскелеріне 20 мамыр күні тапсыру керек. Рахмет, ойыңыз түсінікті, жақсы ақпараттар беріп өттіңіз. Осы орайда заңгер ретінде өзіңіздің пікіріңіз, біздің қазіргі таңда тұрғындарымыз өз құқығын қаншалықты пайдалануда, яғни жауапкершілікті қаншалықты сезінуде, осы туралы сөз өрбітіп берсеңіз. Мен енді бұл сайлау туралы құқықтық белсенділікті айтатын болсам, қазіргі таңда жалпы құқықтық белсенділік, я болмаса халықтың белсенділігі туралы айтатын болсам, қазіргі барлық жағдай жасалған. Анау үміткерлердің бағдарларымен танысуға, сонымен қатар анау телевидение саласынан газет, журнал, радио, интернет желісі, Инстаграм, Фейсбук бәрінде бұл кісілердің бағдарлама толық көрсетілген. Біздің қаламыздың өзінде де әрбір көшеде тақташа қойылған, ол кісілердің бағдарлама ілініп тұр. Қайсы бір адам ол кісілердің бағдарларымен танысуға ешқандай шектеу қойылмаған, шектеліп мұқият өздеріне керекті осы бағдарламадан өздерінің жүректеріне түйсігіне жететіндей бір ақпарат алуына болады. Енді біз айтатын болсақ, бұл президенттік сайлау дегеніміз президенттің билігінің заңдылығын бүкіл халықтық сайлау арқылы бекіту. Бұл жерде біздің енді облыс тұрғындарын айтатын болсақ, қазіргі таңда осы сайлау бойынша біздің тұрғындар 9 маусым күні дауыс беруге барса, бұл деген саяси әрі де тарихи оқиға.
алдағы өздерінде жүректе жүрген үміткерлеріне, үмітте жүрген үміткерлерінің дауыс беруіне толықтай мүмкіндіктері бар. Сондықтан да түгел атсалысына мен оқысылердің сондай сұранам бар. Енді олардың енді ақпараттанған құқықтық сауатты екенді көріп отырмыз. Бірақ енді сайлауға деген белсенділігі, енді сіз күнделік соғыстармен жұмыс істейсіз ғой заңгер. Енді белсенділігі біз айтар болсақ, бұл сайлау біздің облыста енді бірінші мемлекетте бірінші рет болып жатқан жоқ қой. Бұл енді қазіргі сайлау кезектен тыс мерзімінен бұрын болып жатқан сайлау. Бұл сайлауға енді жылдарға байланысты бөлетін болсақ, алдыңғы сайлауларда жаңағы жасы келген ересек адамдар белсенді түрде барып жатты. Ал жастар енді бұған кішкене төменірек, салқынырақ қарап жатыр. Сол себептен де қазіргі мен айтар едім, қазіргі біздің жастарымыз білімді, өздеріне керекті бағдарламаларды оқып біліп жатыр. Енді бұл жерде бағдарлама бойынша айтар болса, жастардың да құқықтары туралы көрсетілген бұл үміткерлердің бағдарламасында. Сондықтан да бұл жастар қазіргі таңда мен барады деп есептеймін. Өйткені қай салада жүріп, мынау осы ұйымдарда жүріп сөйлессеңдер де бәрі осы сайлау туралы өздерінің пікірлерін айтып хабардар болып жатыр. Рахмет. Фарида Иманжанқызы, сізге сұрақ қойғым келіп отыр осы жерде. Сіз енді әлеуметтанушы ретінде зерттеу жұмыстарын жүргізіп келе жатқаныңызға қаншама жылдар болды. Енді осы сайлауда біздің белсенділігіміз қандай деңгейде болады және де сіздер атқаратын жұмыстар қандай? Әсіресе мен аманат азаматтық алаң платформасының сайлау үдерісінде қоғамдық мониторинг жүргізу мақсатында құрылғанын айтқым келеді. Оның ішінде ең белсенді азаматтарымыз, бақ өкілдері, жастар және де көп сарапшылар кірген. Сол себептен өзім үшінші рет осындай бақылау комиссиясында жұмыс істеп жүрмін. Меніңше биыл басқа мына сайлауға қарағанда белсенділігі күшейіп жатыр. Себебі бізде әлеуметтік желілерде пайдаланушылардың саны көбейді. Осы 5 жылдың ішінде өте көп азаматтарымыз, оның ішінде тек қана жастар емес, мына мемлекеттік қызметкерлердің өзі де кіріп тұр. Сол себептен енді көбі көңіл бөлсе, осы интернет желіне көп көңіл бөлу керек. Ал аманат азаматтық алаңы ол өзінің жұмыстарының бір ерекшелігін көрсетіп тұр. Себебі басқа осындай платформаларда әсіресе 5 бағыт болмаған еді. Ал біз бүкіл азаматтардың пікірлерін жинап, Нұрсұлтан қаласында 22 сәуір күні бастау енді ең бірінші отырысы өткен, сол отырыста 5 бастамасын, 5 мына негіз бағытын көрсеткен. Бірінші бағыты ол сайлау өткізуге дайындық. Екінші бағыты ол сайлаушылардың өз құқықтары жайлы хабардар болу. Үшінші адалдық, төртінші ынтымақтастық және бесінші бағыт ол ашықтық. Әсіресе осы бағыт бойынша қаншама адамдардың өзінің азаматтық пікірін ашық айту, осындай алаңдарға, пікірталастарға өзінің белсенділіктерін көрсетіп қатысу. Осы жайында меніңше ол жаңадан бүкіл әлемдік стандарттарға сәйкес келеді деп ойлаймын. Рахмет. Енді сайлау белсенділігі туралы айтып жатырмыз. Біздің қоғамда сайлау деген нәрсені жалпы қоғам түсінеді. Яғни тәуелсіздік алғаннан бері бұл бізде бірнеше сайлаулар болды. Осы орайда бізде өткен сайлаудағы тәуелсіз сарапшылардың, яғни халықаралық сарапшылардың пікірін айта өтсеңіз, қандай кемшіліктер айтты, қандай артықшылықтарды көрсетіп берді? Енді осы бүкіл халықаралық дейміз ғой, международный деп, басқа мемлекеттерден келген бақылаушылар өз пікірлерін есеп ретінде мына интернетте берген. Мен оны қарап шықтым. Әрине, меніңше ол сайлау кезінде бізде мына инклюзивті жағдай дейміз ғой, бүкіл инвалидтерге, мүгедектерге жағдай онша жақсы жасалмаған еді. Себебі оларға ерекшелігі бар ғой, кімде көзі көрмейді, кім жүре алмайды, кіре алмайды. Сол себептен тек қана пандустарын емес, кірген кабинкасы болсын. Олардың мына дауыс беретін жолдары, сондай жағдайлар онша істелмеген еді. Енді ол пікірлерді жинағаннан кейін, меніңше тек болсын, басқа бір осы жағдайға жауапты белсенді біздің азаматтарымыз болсын. Әсіресе осы мектептерде құрылса, осы ұйымдардың ішінде барлық жағдай жасалады деп үміттенеміз. Оның барлығын біз осы келесі 2-3 күннен кейін бақылап шығамыз. Ол бір кемшілік, екінші кемшілік, мен айтқандай, мына әлеуметтік желілерде бізде белсенділігі төмен еді адамдардың.
2015-2014 жылдары. Ал быйыл енді басқаша көз қарас болады деп ойлайым. Сол себептен қай салада жұмыс істемесе адам, ол интернетке біріншіден көңіл аударады. Ал сіз айтқандай ана сарапшылар оны айтып шықты. Интернетте белсенділігі аз болған деп. Енді көреміз. Рахмет. Сара Қабылбекқызы, бағанағы айтылған мәселелер бойынша қандай шаралар нақты түрде істелінді бізде қазіргі сайлауда? 2018 жылы Қазақстан Республикасының сайлау туралы заңына бір қатар өзгерістер енген. Осы өзгерістерде ең бастысы биылғы жылы сайлаудың ерекшелігінің бірі бұл мүмкіндігі шектеулі азаматтар сайлау учаскесіне келіп дауыс бере алатын жағдай бар. Солай кіргізілген. Мүмкіндігі шектеулі азаматтар бүгінгі таңда облыс бойынша 45222 азамат мүмкіндігі шектеулі деп аталады. Ол жерде енді бірінші, екінші, үшінші топтағы мүгедектер келем дегеннің барлығына есік ашық сайлау учаскелеріне бүгінгі таңда оларға арнайы кабиналар қойылған. Содан кейін сол жерде компьютер тұратын болады. Компьютердің ішінде барлық ақпарат жаңағы коляскамен келген адамға, мысалы, сайлау учаскесінде негізі қандай құжаттар болу керек. Ең бірінші ақпараттық стенд болу керек. Ақпараттық стенд, әрине, ол қабырғада ілулі тұратын дүние. Ал біз мүмкіндігі шектеулі азаматтардың жаңағы барлық жағдайын ескере келе, сол ақпараттық стендтегі тұрған барлық ақпаратты біз компьютерге саламыз. Ол кәдімгі сол мүмкіндігі шектеулі азаматтардың бұрышы болады, стол қойылады, сол столдың үстінде компьютер тұрады, компьютердің ішінде барлық дерлік ақпарат тұрады. Бұдан басқа орталық сайлау комиссиясының тарапынан бүгінгі таңда енді біз әлі ала қойған жоқпыз, бірақ келеді. Осы бүгін ертең алатын боламыз. Жаңағы аудиозаписьтер болады. Ол жаңағы құлағы естімейтін азамат болса, сол аудиозапис арқылы барлық мәліметті сол жерде жазылған, оны тыңдайтын болады. Ал көзі көрмейтін зағип адамдар үшін жаңағы брайль қарпымен жазылған ақпараттар болады. Одан қала берсе, бюллетеннің формасы болады. Оларға барлық участке бір-бір трафаретпен беретін боламыз. Сол трафаретпен ол кісілер әрі дауыс беретін болады. Сосын тағы айта кететін жағдай, барлық сайлау учаскесіне кіретін кезде жаңағы тактильді төсеніштер, оларда бар пандустар қойылған. Осының барлығы бүгінгі таңда сайлау учаскелерінде түгелдерлік болу қамтылып жатыр. Бұл жергілікті атқарушы органдардың тарапынан бүгінгі таңда жұмыс түгелдерлік атқарылып жатыр. Осы жерде мынау бірнеше сайлауды өз көзімден көрген болатынмын. Үйге шығып дауыс жинау мәселесі де бар ма? Заң талаптарына сәйкестігі қаншалықты? Сайлау күні учаскеге келе алмайтын жекелеген азаматтар сайлау күні сағат 12-ге дейін сайлаудан бұрын да сайлауға жаңа 12-ге дейін өзінің өтінішін жазып сайлау учаскесіне үйге дауыс беруге өтініш жазылады. Ондай жағдайда сайлау учаскесінің мүшелерімен жаңағы солғынғы бақылаушылар бар ғой, сол бақылаушылардың бір өкілі қаяққа келіп, бірге барып, сол сайлаушының дауысын алады, жинайтын болады. Рахмет. Енді осы жерде жас азаматымыз бар, қоғамда белсенді жас. Бек, өзіңіз сайлауға қаншалықты қызығасыз және қанша сайлауда дауыс беріп үлгердіңіз? Осы сайлауға деген көзқарасыңыз қандай? Осы туралы бөлісіп өтсеңіз. Жалпы сайлауға тоқталатын болсақ, барлықтарыңыз көргеніме өте қуаныштымын. Ең бірінші, мынандай нәрсе, жастардың арасында осы үш нәрсені қозғаған келіп тұр. Олардың көзқарасы, қазіргі таңда қандай пікірі бар және де қаншалықты белсенді осы тікелей сайлауға қатысты деген нәрсе. Жаңағы өзіңіздің сұрағыңызға жауап берейін. Өзім осы жасқа дейін, қазір жасым 25-те, бір сайлауға қатысып үлгердім. 18 жасыма түскен екен, жаңағы парламент мәслихат сайлауында қатысып үлгердім. Қазіргі таңда мен өзім белгілі бір таңда азаматтық қоғамда қоғамдық белсенді болғаннан кейін өзім қызығушылығым бар және де мен сондықтан өзім әрекет жасауға тырысамын. Бірақ кейбір жастардың арасында, кейбір емес, негізі көп бөлігін алып қарайтын болсақ, ондай қоғамдық белсенділігі жоқ және де белгілі бір нәрседе әрекет жасап атсалсам деген де нәрсе жоқ. Яғни бұл өте үлкен бір проблема деп санаймын негізі. Енді қазіргі таңда мынау дискуссияның барысында үш сайлауды өзім үш этапқа бөліп қарап отырмын. Яғни бірінші этап ол, яғни сайлау, ол
ол 9-шы маусым күні өтетіні және де кандидаттар белгіленгеннен бастап, я нақты. Барлық халық ол жайлы білет. 9-шы маусым күні Қазақстан бойынша сайлау өтетін білет. Екінші этап ол осы сайлауға дейінгі ортадағы процесс. Және де үшінші этап ол мына әпкеміздің сөзінен сол сайлау күні өтетін процесс. Яғни ол күні барлығы дайын, мүмкіндіктер жасалынған, қазіргі таңда жаңашылықтар бар, алдыңғыға қарағанда деген сияқты. Осы екі нені көзім жетіп тұр, керемет екен. Енді ортадағы мәселе бұл жерде кандидаттардың жастардың арасында қаншалықты олардың былайша айтқанда бренді қалыптасқан деп айтқым келеді. Тұлғалық бренді немесе қаншалықты кандидаттарға мысалы жүрегі жылу көрінеді жастарға. Бұл жерде ең басты Қазақстан Республикасының президентінің үміткер кандидаттың ең басты нәрсесі ол сайлаушылардың даусын жинау. Яғни сайлаушылардың бұл жерде жастар екенін ескере отыра, қазіргі таңда жастардың арасында көптеген үш түрлі стереотип қалыптасқан. Атап айтсам, біріншісі ол яғни сайлауда менсіз-ақ ол барлық нәрсе шешіледі, мен бармай қойсам болады деген стереотип. Екінші стереотип ол кандидаттардың арасындағы дисбаланс, және де үшінші стереотип ол кандидаттарды толық танымау. Яғни бұл жерде жастар ол өзі іздену маңызды емес, барып кім кандидат қатысады не деген сияқты. Бұл жерде кандидат, яғни сайлаушылардың бағанағы сайлаушылардың даусын жинау үшін барлығын салу керек деп ойлаймын. Өзінің тарапынан пиар ход. Яғни бұл жерде менің ойым осы жерде екінші этапта бағанағы ортасында сайлаушылардың жүрегіне жету барысында кандидаттардың тарапынан болып жатқан пиар ходтар өте дұрыс емес, және де қазіргі таңда жастардың атынан айтайын, жастардың бағанағы көзқарасын өзгертетіндей белгілі бір пікірін қалыптастыратындай немесе бір сондай белсенділігін арттырып ертең қызығып 9-шы маусым күні сайлауға баратындай белгілі бір нәрсе тудырып жатқан жоқ. Осы өте үлкен бір проблема екен негізі шешу керек деп ойлаймын. Сіздің ойыңызша, мысалы, біздің қоғамда, немесе мемлекеттік билікте, немесе кандидаттар болсын, қоғам белсенділері болсын, қандай қызығушылық шаралар қабылдау керек? Жалпы, наңғарыңыз, осы жерде енді қазіргі таңда бейімдеу керек деп ойлаймын, жалпы жастарға қандай форматтар өтеді. Ең бірінші, жастар қайда? Жастар әлеуметтік желіде. Әлеуметтік желіде ол кісілер мысалы Facebook деп жатады. Facebook-та қазір негізі көп таңда үлкен кісілер отырады. Бірақ жастардың көбісі Facebook-та белсенді емес. Қарапайым Instagram негізі көптеген әлеуметтік желіге тоқталатын болсақ, енді PR-ходтың қандай форматта жасалынып жатыр. Мысалы, қарапайым бір текст ретінде жіберіледі, бірақ оны оқымайды. Мысалы, қызықты мықты бейімдеп видеолар жасауға болады, шоулар жасауға болады, теледебаттар жасауға болады. Әртүрлі мысалы, әр кандидат өзінің жаңа формат қабылдау керек. Жаңа формат өзінің осы кандидатурасын таныстыру барысында жастардың жүрегін жаулау үшін, мысалы, жастардың атын айтып жатырмын ғой, бағанаға пікірін көтеру, пікірін қалыптастыру үшін, оның көзқарасын өзгерту үшін, яғни стереотиптерді жою үшін жаңа формат енгізу керек осы пиар барысында. Рахмет, ойыңыз түсінікті. Енді біздің жастар өткен сайлауда қаншалықты белсенді болды? Өзіңіз сол бойынша сараптама жүргізсеңіз, айтып берсеңіз. Енді жастардың белсенділігін көтеру үшін біз ойлануымыз керек, кім оған қатысты деп. Әсіресе жастарымыз көбі студент болғаннан кейін ол жоғары оқу орындары болсын, колледждер, сол жерде қатты жұмыс жүргізу керек. Ол жүрген мына екі сайлаудың ішінде. Ал енді мына биылғы форматта сіз дұрыс айтып тұрсыз, мына әлеуметтік желілер, оның ішінде әсіресе Инстаграм және де видео ресурсты көбейту керек. Мысалы, мына жасы уже қосылған үлкен кісілер, олар видео ресурсты онша қарамайды, текстке қарайтын несі бар олардың. Ал жастар видео контент және мына вайнерлерді дейміз да, маленький ролики деп, сондай роликтерді көбейтіп, және де ең танылған мына шоу-бизнес болсын, ең белсенді біздің жақсы көретін артистерімізбен бір енді осындай өзінің пиар компаниясын өткізу. Сонда мысалы жастар өзінің белсенділігін, өзінің қызығушылығын көрсетеді сондай алаңдарда. Ал осы ескіріп кеткен форматтарды өткізе берсек, әрине дисбаланс болып кету мүмкін. Сол себептен енді ол құралдар. Ал жастардың қаншама қазір қатысады? Тек қана пиар компаниядан, тек қана өзінің мына үгіт-насихат жұмыстарынан ары қарай біз көре аламыз оны. Нақты нені болжамды қазір айта алмаймыз да? Қаншалықты адам қатысу, жастардың қатысуы немесе қатыспауы деген? Ол демократияның көрсеткіші ғой. Айта алмаймыз дегеніміз әсіресе біз айтамыз ғой, живой процесс деп. Осы живой процесс ол біз өзіміз мына осындай болады, мынанша процент келеді десек,
Убрю дайындап қойған жұмыс. Ал біздің пікіріміз бойынша. Нақты, өткеннен күнгейге жауап беру. Сол себептен осы азаматтық алаңымыз, осы аманат дегеніміз. Оның ішінде өте көп жастар жұмыс істейді. Өзінің көзқарастарын, өзінің пікірлерін әсіресе жастарды жақсы түсінеді деп үміттенеміз. Көреміз. Рахмет. Осы жерде жалпыға ортақ. Айта беріңіз. Менде мынандай бір не болып тұр, қазіргі таңда жастар туралы айтылып отыр ғой. Жастар туралы қазіргі таңда қазір өкіл айтып өтті, 20 мамырға дейін барлық адамдардың саны белгіленеді деді, қанша адам дауыс беретіні. Бізде басқа қалада жоғарғы оқу орнында оқитын балалар бар, қыздар бар, жастарша студенттер. Менің білуімше олар уже 1 маусымнан бастап демалысқа шығады, келеді. Олар сонда сыртта қалып қалмай ма? Олардың да үлесі бар ғой біздің жастарда. Сол жағында ол жастарды да кішкене есепке алу, оларды да жаңа үгіт насихат, олар енді біліп келеді, сондықтан дауыс беруге сол жағында. Осы мәселе бойынша жауап беріп өтсеңіз. Сайлау туралы заңда бұл жөнінде арнайы бап бар. Сайлаушылардың тізімін жасау кезінде, егер сайлаушының өзіне бір ай бұрын, сайлау басталардан бір ай бұрын белгілі болса өзіне, сайлау күні сайлау учаскесіне бара алмайтыны туралы. Ондай жағдайда жергілікті атқарушы органға, мысалы Алматы түсінікті болу үшін айтайын, Алматы қаласындағы бір жаңа жоғары оқу орнының студенті 9 мамырда Алматыдан кетіп Тараз қаласында болатын болса, ол адам осыдан бір ай бұрын, яғни 9 мамырға дейін, сайлаудың басталуынан бір ай бұрын 9 мамырға дейін, олар жергілікті атқарушы органдарына Тараз қаласына өзінің әкіміне Алматыдағы тіркеуде сұрақта тұр ғой, хат жазып, өзін сол сайлаушылардың тізімінен шығару туралы өтініш жазады. Сол өтініш біздің сайлау жаңағы әкімшілікке келіп түседі, әкімшіліктегілер содан кейін ана жақтағылар шығарып, біздің сайлаушылардың тізіміне қосады. Сондай жалпы заң талабына сәйкес, ешкім сыртта қалмау керек, олардың құқықтары бар, олар дауыс бере алады. Олар сол күні құжаттарымен келіп сайлау пунктіне өздерінің көрсетіп, мен например Алматы қаласына дауыс бере алмадым, осы Тараз қаласына дауыс беруді ондайға ол ескерте алмады бір ай бұрын. Жоқ, ондай жағдайда өздеріңіз білесіздер, сайлау туралы заң бойынша ол жерде сайлаушылардың тізімі қалай жасалады. Жаңағы әкімдер дайындайды 20 мамырға дейін, бүкіл қала бойынша база бар, жалпы база бар, жекелеген жаңағы физический лицо дейміз ғой, солардың базасы бар. Яғни тұрған жері бойынша тіркеудегі адамның барлығы сол базада тұр. Ол адам енді өкінішке орай ол жерде жоқ қой, ол Алматыда. Сол себепті жаңағы процедура жүргізілу керек. Сосын қазір оңтайландырған шешімі бар деп естіп отырмыз. Мысалы оңтайландырған шешім мынандай: 15 минут уақыт алады. Сайлау күні сайлаушы егер сайлау учаскесіне келген жағдайда өзін тізімнен таппаса, онда енді халықтың тілінде ЦОН деп айтады, халыққа жау қызмет көрсету орталығының мамандарымен қазіргі таңда жұмыс жүргізіп жатырмыз. Негізі ол сол сайлау күні ол болатын болады, қазір ұйымдастыру жұмыстары қолға алынып жатыр. Сол қызметкерлер жұмыс істейтін болады, сол учаскеге тиісті база, сайлаушылардың тізімі оларда бар ғой. Сол тізім бойынша егер мынау біздің сайлау тізіміне кірмеген жағдайда, сайлау учаскесінің тізіміне кірмеген жағдайда, ол адам өтініш жазады жаңа халыққа қызмет көрсету орталығына. Сол жерде бірден халыққа қызмет көрсету орталығының азаматтары өз базасынан көреді. Егер ол сол жерде болатын болса, сол сайлау учаскесінің тұрғыны ретінде тіркелген болса, олар бірден анықтама береді. Сол анықтаманың негізінде ол сайлаушы дауыс бере алатын болады. Осы жұмыс тізімнен таппаған жағдайда, осы жұмыс қазір қолға алынып отыр, ол ұйымдастырылатын болады. Бұл практикада негізі бұрынғы сайлауларда қолданылған дүние. Рахмет. Осы орайда біздің көрермендерден сұрақтарыңыз бар болса, қоя отырсаңыздар болады, ескерте кетейін. Ойларыңыз болса, пікірлеріңіз болса, білдіруге болады. Енді Пайдаман жанында сізге сұрақ қойғым келіп отыр. Бақылаушы деп бастадық, яғни сайлау процесінің толық қанды әділ өтуі және ондағы заң бұзушылықтардың болмауы бойынша қандай шаралар қабылдап жатсыздар, бақылаушыларға қандай талаптар қоясыздар және қандай дайындықтан өтуде? Бақылаушыларды әсіресе біз ертең осы 17 мамыр күні семинар тренинг өткіземіз. Мен айтқандай, осы азаматтық алаңы бізде жаңа форматта өтеді. Оның 15 мобильді капитан құрылған. Бізде мына тикте 484 участок бар деп тұрмыз ғой. Оның ішінде ашығы, жабығы бар.
бізде тек қана ашық участоктерімізде бақылаушылар отырады. 459 жалпы саны. Сол 459 бақылаушыларды біз тренингтерде, әсіресе соларға білім береміз жаңыртылған. 15-16 капитанымыз жұмыс істейді олармен. Және де бақылаушылар өз атқаратын қызметтерін білгеннен кейін, арғарай әрбір участокте оларға орын бөлінеді. Сол жерде кірген азаматтарды, мысалы, құқық бұзушылық бір несі тіркелсе, әсіресе олар акт толтырады сол жерде. Жоқ, мобильдіктер емес, өзі бақылаушының өзі акттар қолында болады заңды түрінде. Ал мобильді капитандар, олар мына сайлау кезінде ғана емес, қазіргі процестен бастап, әрбір участке кіріп, сондай орындар бар ма бізге, мысалы, әсіресе олар мынандай жүре бермесін деп, азанда сағат 6-тан бастап, 8-ге дейін сол жерде отырады ғой. Санау кезінде де олар болады. Сол себептен оларға жағдай істелу керек. Оны тексеріп шығады. Өзінің бақылаушыларымен жұмыс істеп шығады. Енді былай қарайтын болсақ, 7 кандидаттан 7 бақылаушы, тәуелсіз бақылаушы, сонымен қатар тағы да 1-2 бақылаушы қосқан кезде 8-9 орын, яғни біздің сайлы. Оқу жаңағы редакцияның тапсырмасымен келетін тілшілер бар. Сайлау учаскесінде бақылаушы жетеді оны. Былай жобамен есептеген кезде бізде 10 бақылаушы бір учаскеге бөлінеді. Яғни жағдай жасалынған осы бойынша. Енді ортада біздің көрерменіміз өзінің ойын білдіргісі келіп отырған, аты жөніңізді таныстырып, өзіңіздің ойыңызды немесе сұрағыңызды қойсаңыз болады. Саламатсыздар ма? Есімім Бекболат болады. Сіздерге сұрақ қояйын деп едім негізінде. Бірнеше демократиялық мемлекеттерді білем. Осындай сайлауға байланысты халықтың немесе жастардың белсенділігі аз болғаннан кейін сайлауды міндеттеп тастаған. Енді сіздерге сұрақ, Қазақстанда осы сайлауды міндеттеу реформасын қабылдайтын болса, сіздердің көзқарастарыңыз қандай осыған байланысты? Заңгер ретінде өзіңіз бастаңыз. Мен бұл міндеттеу туралы айтар болсам, бұл мүлдем заңға қайшы нәрсе. Бұндай адамдарға міндеттеу емесе осындай іс-шара жүргізу дұрыс емес. Бұл халықтың өзінің сана сезімі, ойы мен өзінің ішкі үмітін, алдына қойған жоспарларына үміткеріне дауыс беру үшін өз еркімен барып дауыс беру керек. Сондықтан да біздің мемлекетте бұндай міндеттеу туралы заң қабылдайды деп мен ойлаймын. Бек, өзіңіз жасы ретінде осы пікірді қолдайсыз ба? Негізі заңды қарама қайшы дегенде, енді белгілі бір таңда жаңағы сіз айтқан позицияны да қолдаймын, және де сол позицияда негізі өте үлкен жұмыстар жасалыну керек. Сана сезімді ояту, жаңағы азаматтық қоғам қалыптастыру, әрбір адамның өзінің таңдауы бар, әрбір адамның өзінің ойы бар, ол дауыс бере алады, және де ол дауыс берген күннің өзіне ол бір әсер ете алады деген сияқты. Осындай транспаренттік ойларды қалыптастырса, ашықтықты бағанағындай стереотипті жою, жаңағындай іс-әрекет орын алу білде бір мүмкін деп айтсам болады. Рахмет ойларыңызға. Мен осы жерде жалпы бір сұрақ қойғым келіп отыр. Біздің білуімізше, және менің естуім бойынша, кезінде сайлау процесінде ата-аналарымыз айтып жатады ғой, біз ұлан ғасыр той ретінде қарсы алып, той ретінде шығарып салатынбыз деп. Яғни жаңа киімдерімізді киіп, сол жерге отбасымызбен, әулетімізбен, ауылдар өздерінше қызықты, немесе учаскелер өздерінше жаңа форматта іс-шаралар өткізіп, сондай қызықты өткізетінбіз деп айтып жататын естіп қалған жайтымыз бар еді. Осыған байланысты сізге сұрақ қойғым келіп отыр. Учаскелерде қандай ерекшеліктер бар? Мысалы, мен 2016 жылғы сайлауда көрген кезде алғашқы келген қонақтарға сый сияпат беріп жатқан, соңғы келген қонақтарға сый сияпат беріп жатқан жағдайларды көріп атқан болатынбыз. Биыл да сондай жаңалықтар және жаңа қосылған іс-шаралар бар ма? Ең бірінші жалпы осы сайлау процесін жаңа айтып өттіңіз ғой, адал өту керек, әділ өту керек деп. Бұл жерде менің айтып өткім келіп тұрғаны, сайлаудың адал әділ өтуі мақсатында тағы да бір өзгеріс енгізілген сайлау туралы заңға, бұл біздің сайлау комиссияларының кәсіби деңгейде жұмыс атқаруына. Яғни мен жаңа басында айтып кеттім, біздің облысымызда 12 аумақтық сайлау комиссиясы бар деп. Облыстық, қалалық, аудандық. Осы комиссиялардың төрағалары менен хатшылары бүгінгі таңда барлығы бұрын қоғамдық негізде жұмыс атқаратын болса, қазір тұрақты жұмыс атқарып отыр. Бұның өзі
олардың өздерінің кәсіби деңгейін көтеріп, сол жерде тікелей осы жұмыспен айналысуына мүмкіндік туғызып отыр. Екінші айтыла кететін нәрсе, сайлау заңнамаларының құқықтық негіздерін жалпы сайлау комиссияларының жұмыстарын ұйымдастыру мақсатында биылғы жылы алғаш рет біз сайлау комиссиясы мүшелерін түгелдерлік оқыттық. Осы оқу процесі болды. Мысалы, аумақтық сайлау комиссияларының төрағалары мен хатшыларын 3 күндік оқу семинарына осында орталыққа шақырып, облыс орталығына шақырып, 24 академиялық сағатпен біздің мына мемлекеттік қызметшілердің академиясының біліктілік курсын арттыратын жерде олар 3 күн дәріс алды. Тура сонда 84 адам оқып кетті сол кезде. Ол 22-сі мен 24-ші сәуір аралығында болды. Одан кейін міне мамыр айында біз 3-ші мамырдан бастадық оқытуды. Қаладағы 117 сайлау учаскесінің жаңағы төрағасын, орынбасарын, хатшысын да солай оқытып жатырмыз. Бұдан өзге барлық сайлау комиссиясының мүшелері түгелдей дерлік доп дейді. Қазақша дистанционное обучение тестирование, қашықтықтан оқыту. Сол қашықтықтан оқыту арқылы тест, орталық сайлау комиссиясының тарапынан тест вопростары дайындалған, сұрақтары дайындалған. Сол жаңағы көрсетілген 20 сұраққа олар қашықтықтан қазіргі таңда жауап беріп, сол жерден барлығы сертификат алып жатыр. Яғни орталық сайлау комиссиясының төрағасы Имашевтың қолымен қойылған сертификат алып жатыр. Біз осы жақтан кәсіби деңгейі жоғары мамандар. Кәсіби деңгейі олардың жоғары. Біріншіден жаңағы айтып өткен ерекшелігіміз. Бұны айтып отқан себебім жаңағы бұрынғы сайлауға қарағанда қандай ерекшелік бар? Қалай? Бірінші ерекшелік сол сайлау комиссиясының мүшелері бүгінгі таңда өздерінің кәсіби деңгейін жоғары тұрғыда дайындалып жатыр. Енді алғашқы келетін біздің сайлаушыларымыз, 18-ге толған сайлаушылар әрине, оларға да дайындық жұмыстары бар. Әрбір сайлау учаскесі өзінде дауыс беретін 18-ге толған жаңағы жастарды, толған жастардың барлығын тізімін алып отыр. Сонымен қатар жаңағы мүгедектерді айтып өттім, ол кісілерге де жағдай жасалып жатыр. Оларға өздеріне арналған жеке кабиналары бар. Енді құрметті телекөрермендер, құрметті қатысушылар, біздің ойымыздың барлығы нақты түрде сайлауға белсенді қатысу керек. Және әрбір азамат өзінің жауапкершілігін сезіну керек деп атырмыз. Біздің қоғамда жауапкершілікті сезіну үшін қандай прогресс жасау керек, немесе қандай әрекет жасау керек, осыған ой толғасақ деген ұсынысым бар. Меніңше осы азаматтық қоғамдың жұмысын күшейту керек, оған жағдай жасау керек. Бізде белсенді азаматтық институттардың саны сәйкестіргенде енді шамалы аздау болады. Сол себептен ол азаматтық қоғамдық ұжымдарға жастарды әсіресе тарту. Олардың білімін көтеру. Осы біліктілігін көтеру жолдарында әсіресе осы сайлау электоральды мәдениетін көтеру, қалыптастыру жалпы. Ол процестерде мына бұқаралық ақпараттардың құралдары, әсіресе солардың тек қана мойнына, сол мойындалады ғой. Қаншама біз мұғалімдеріміз, біздің оқытушыларымыз оларды үйретпесе, біздің жастарымыз интернетте. Сол себептен біз айтқандай мына қысқа-қысқа посттармен олардың құқықтарын тастап, сол Инстаграм болсын, Фейсбук және де басқа әсіресе мына ВК. Сонда олардың белсенділігі көтеріледі. Мен айтқандай, бүкіл дүние бізде медиа және мына белсенді біздің әртістеріміз күшейіп жатыр ғой, олардың пікірлері, олардың орны біздің жалпы қоғамымызда. Сол себептен біздің кандидаттарымыз болсын және де басқа бір тек қана сайлау кезінде емес, басқа кезде де солармен мына дистанцияны ұзартпай, әсіресе өзінің халқымен тығыз жұмыс істеу керек. Енді бізде тұрақты түрде жұмыс атқаратын мынау штаттық қызметкерлері бар сайлау комиссиялары құрылды, аумақтық, мынау территориалды аумақтық комиссиялар деп атырмыз ғой. Бұл кісілер 5 жыл бойы мен білім бойынша тұрақты негізде қызмет атқарады. Тек қана сайлау науқанында ғана емес, сайлау өткеннен кейін де осы процесті жалғастыру керек деп ойлаймыз. Себебі көріп отырсыздар, бұл сайлау кезінде ғана белсенділік танытпай, оны сол келесі сайлауға дейін біз келесі поколениені дайындап шығуымыз қажет деген ой туындап тұр. Оқу процесі негізі, бұл әрі қарай жалғасын өзінің табатын болады. Енді қазіргі таңда сайлау науқаны жүріп жатқаннан кейін, өздеріңіз білесіздер,
Біз бір дегенде жұмыстың бастамасын сайлау комиссиясы мүшелерінен бастап отырмыз ғой оқуды. Ал негізі бұл жоспарда, орталық сайлау комиссиясының жоспарында, бұл енді атқаратын негізгі жергілікті аумақтардағы жаңағы сайлау комиссиялары ғой. Біздің оқу процесімізде жастарды оқыту да бар, саяси партияның өкілдерін де оқыту бар, қоғамдық ұйымдардың өкілдерін оқыту, бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерін, міне осылардың бәрін оқыту, келешекте осы сайлау процесіне, сайлау заңнамасының құқықтық негіздеріне оқыту, осының барлығы жоспарда бар. Биыл міне алғашқы алғышарттар жасалды деген ойдамыз. 1450 адам, 52 адам мысалы қаладағы сайлау учаскелері бүгінгі таңда. Төрағасы мен орынбасары хатшылары оқытылды. 84 адам аумақтық сайлау комиссиясы оқытылды ғой. Ал бұдан басқа жаңағы 484 сайлау учаскесінде 3750 комиссия мүшесі бар. Сол 3750 комиссиясы қашықтықтан оқыту арқылы барлығы сертификат алып жатыр. Қазіргі таңда Тараз қаласы 100% бітірді. Жамбыл облысы 100% бітірді. Сертификаттары бар. Ойыңызға рахмет. Ой білдіретін болсаңыз. Жаңағы жауапкершілік жайлы айтқым келіп тұр, жастардың арасындағы болашақта, яғни жалпы тікелей азаматтық қоғамның қалыптасуына өте үлкен үлесін қосатын жастардың болғандықтан жауапкершілік ол, яғни не жауапкершілік деген ол ең бастысы жас адамдардың өзінің бір даусының бар екенін сезіну, тәуелсіз болу, яғни оның даусын біреу тыңдап жатыр, естіп жатыр деген сияқты нәрсені сезіну. Бірақ қазіргі таңда енді қазіргі шынайы көзқараспен қарайтын болсақ, мынау сайлау барысында да көптеген нәрселер, мына нәрсе өте қатты өзіме ұнамайды жас тарапынан болғаннан кейін. Флешмобтар ұйымдастыру және де массовка деген сияқты ұғым бар ғой жастардың арасында. Ол енді тікелей үгіт насихат жүргізуші пиар ход дейді ғой, пиар саласындағы мамандардың кемшілігі деп елестетейік. Иә, бұл жерде осы жерде енді жастарды өздерінің жаңағы өздерінің ойына қарсы ретінде, былай массовка ретінде, яғни бұл жерде белгілі бір таңда оқудан шығарып жібереміз, немесе көптеген мысалы жаңағы жастардың көбісі 18-ге толған және сайлауға қатысатын жастар, олар 18, яғни студенттер. Былайша қарағанда мектеп оқушылары мен колледжді ысырып тастаймыз және де осы студенттерге назар аударамыз. Осы жерде өздерінің күшін немесе билігін былай жоғарғы оқу орындар сезіне отырып өздерін қалаған нәрсені жасайды, ойына келген нәрсені. Осы тарапта осындай іс әрекеттер жалғаса беретін болса, жастар ол нәрседен өздері қашады деп ойлаймын да, мысалы жауапкершіліктен қашады. Себебі жауапкершілік деген мына нәрсе ғой, сайлауға барып дауыс беру. Осыны біз халықтың санасына кіргізуіміз керек. Пайдаманжанын айтты ғой, оны ұстаздар айту керек, қоғам айту керек, мемлекеттік билік айту керек деген сияқты. Иә, айту бір бөлек, іспен көрсету бір бөлек, яғни ол айтығы береміз, неше түрлі оқыта береміз, теория жасай береміз, теориялар көп бола береді, бірақ қашан сол нәрсе жүзеге асады практика ретінде, немесе үлгі ретінде жаңағындай жастар кімнің артынан не істейді, сол үлгі ретінде басталған кезде, іс әрекет ретінде, сол кезде жастар бірте-бірте сезіне бастайды. И жаңағы айтқан нәрсем, яғни ол, иә, жауапкершілік деген ол сайлауға бару, бірақ осы жастардың мойнындағы осы стереотиптерді жою үшін теориялық түрде әрекет емес, практикалық түрде әрекет жасайтын болса, ол бірте-бірте жаңағындай біз көздеген азаматтық қоғам ол міндетті түрде қалыптасады. Рахмет ойыңызға. Пікір білдіресіз ба? Иә, бір пікірді айтайын. Біз бүгін айтпадық, мына жастардың белсенділігін көтеру үшін оларға жағдай істеу керек. Әрине, олардың әлеуметтік жағдайы, жұмыссыздық және тағы басқа мәселелер шешім жолдарын таппаса, олар бармайды сайлауға. Ал бару үшін әрбір кандидаттар болсын, әрбір тек қана сайлау кезінде емес, өзіміздің мемлекеттік қызметкерлеріміз болсын, оларға әсіресе жүзеге асырылатын бағдарламаларды қабылдау қажет. Олардың көзқарасына ойланып, пікірді жинап, сол пікірге тіреліп кішкене жаңадан, бұрынғыдай емес, жаңадан бағдарламаларды әзірлесе, өзіміздің жастарымыз өз белсенділігіні, енді естественным образом дейді ғой, өздері келеді, өз еркіндігімен келеді. Рахмет. Студия қонақтарында сұрақтар бар екен. Саламатсыздар ма, менің есімім Диана, менде жауапкершілікке байланысты айтқым келіп жатыр. Мен өзім де сайлауға барам деп ойлаған жоқ едім. Осы күнге дейін мен ойымды бір ғана кісі өзгертті, тек айтты да, осы сен мемлекетті өзгерткің келсе, әшін сайлауға барып көрсейші, хотя бір үлесіңді қос, кішігірім үлесіңді қос деген сияқты. Тура осыған байланысты жаңалы бері айтып жатырсыздар, жастар олар жауапкершілікті сезінбейді, оларға флешмобтар керек емес, олар қашады ол нәрседен деп. Сіздер өздеріңіз не ұсына аласыздар? Мысалға Бек мырза, сіз айтып жатырсыз, жастардың атынан сөйлеп жатырсыз да, қазіргі кезде жастарға бүйткен дұрыс емес, өйткен дұрыс емес деп, жарайды оның барлығы дұрыс емес екен.
ал өзіңіз не ұсынасыз, не дұрыс сонда сіздің ойыңызша жастарға не көмектеседі? Бізде бір ай ғана уақыт қалды, бір айдың ішінде мен видео түсіргеніме немесе басқа нәрсе істегеніме біз көп нәрсе көп деген нәтижеге жете алмаймыз. Бірақ осы бір айдың ішінде қандай нәтиже беретін бір жағдай жасауға болады, не жасауға болады сіздің ойыңызша? Жалпы Диана Бекештің сұрағына жауап беретін болсам, мынандай нәрсе, жастар кімнің сөзін тыңдайды, жастарға кімнің ойы қызық, жастар кімнен үлгі алады деген сияқты нәрсе. Осы жерде әлеуметтік желіде танымал жанағындай белгілі бір медиа тұлғаларды өзінің атынан бір қазіргі таңда хит болып жүрген челлендж деген сөз бар ғой. Өзі үлгі болып бастап мен сайлауға барамын, сайлауға барайық, шақырып бірге барайық, сайлауға сенің дауысын өзгертеді деген сияқты. Диана Бекешке қандай жанағындай бір сөз әсер етті, дәл солай вайнерлерде негізі не дұрыс бағытта бір адамды қолдап емес, барлығына бірдей бұл жерде сайлауды пиар жасайтын болса, өте дұрыс болады деп ойлаймын. Бұл жерде сәйкесінше осылай бірте-бірте жастарды қызықтыруға и өте бір механизм дұрыс осы нәрсе. Рахмет. Бүгінгі таңда біздің облысымызда 203 жерде осы 9 маусым 2019 жылғы сайлау күні екені туралы жаңағы билбордтар облыс бойынша 203 жерде ілулі тұр. Мысалы, оның барлығы азаматтарды хабарландыру мақсатында, қала тұрғыны болсын, облыс тұрғындарын. Одан өзге, өздеріңіз білесіздер, сайлау туралы заңға байланысты, біз сайлау учаскелері сайлауға жаңа 10 күн қалған кезде, сайлаушылардың 15 күн қалғанда тізіммен танысып, ол барлық сайлау учаскесіне келіп, қандай да бір азамат болсын, өзінің бар жоғын түгел кіріп, тексере алады. Одан өзге 10 күн қалған кезінде сайлау учаскелері комиссияның мүшелері үйді-үйді аралап тұрып жаңағы шақыру қағаздарын береміз. Сонымен қатар қазіргі таңда газет беттеріне де оны жариялап отырмыз. Әрбір сайлау учаскесінің толық мекен жайы тұрған жері қай жерде екені соның барлығы мен ойлаймын сол азаматтарды сайлауға жалпы бұл аумақтық сайлау комиссиясының тұрғын орталық сайлау комиссиясының сайлау комиссияларының тарапынан азаматтарды белсенді сайлауға қатысу үшін атқарылып жатқан жұмыстар. Рахмет, бізге берілген уақыт та таяп қалыпты. Соған байланысты жеке-жеке өздеріңіздің қорытынды сөздеріңізді атап өтсеңіздер, оң жақтан бастайық. Енді айтар болсам, бұл біздің тақырыпқа қатысты. Енді алдағы 9 маусым 2019 жылы сайлау келатыр. Біздің Қазақстанда президент сайлауы кезектен тыс мерзімінен бұрын. Осы сайлауға біздің облыстың тұрғындарын бір кісідей атсалысып, алдағы уақытта өзіміздің тағдырымыз, өміріміз, болашағымыз қалай болады деп ойлайтын болсақ, бару керекпіз, дауыс беру керекпіз қалаған үміткерлерімізге. Сонда ғана біз зайырлы демократты мемлекет боламыз деп есептеймін. Рахмет. Пайдам ажан. Меніңше қазіргі күнде мемлекет болсын, мемлекеттік қызметкерлер, мына белсенді азаматтарымыз, бұқаралық ақпараттың өкілдері осындай алаңдарға жиі шығып тұру керек. Әсіресе жастарды көбірек тартып, сонда олардың біліктілігі де көтеріледі, белсенділігі де, және де өзінің еркін пікірімен мен сайлауға барам деген өзінің бір ұсыныстары мына интернет арқылы да достарына ішінде де таралып кетеді. Сол себептен осындай алаңдарды күшейту керек. Рахмет. Бек мырза. Жалпы жақсы біраз талқы болды. Осыдан кейін мысалы қарапайым көрерменнің өзі де сайлау жайлы біраз ақпараттандырып, қызығушылығы артып, өзінің жауапкершілігін сезініп, өзінің дауысы бар екенін де сезіне алды деп ойлаймын. Осы көріп жатқан телекөрермендер. Жалпы осы сайлаудан негізі өзім айтатын болсам, күтерім көп. Жалпы байлар барлығын сайлауға шақырам. Ең бастысы бағана ағамыз айтпақшы, әркім өзінің қалаған үміткеріне дауыс берсе, ол өте үлкен біздің болашағымызға тікелей әсер етеді. Рахмет. Соңғы жүк сізде, соңғы түйінді өзіңіз қойып шықсаңыз. Енді сайлау туралы заңда сайлау азаматтардың сайлау құқығы жазылған. Соның бірі мына төте сайлау құқығы. Біздің өткелі отырған президенттің сайлауы бұл төте құқық сайлау жүйесінде өтеді. Яғни жекелеген азамат келіп, өзінің дауысын беріп, өзінің азаматтық еркін бостандығын білдіретін сайлау. Сондықтан да менің ойым, жекелеген азаматтар осы елдің азаматымын деп, осы елдің жаңа Қазақстан Республикасының азаматымын деп ойлайтын әрбір адам сол күні сайлау учаскесіне келіп, өзінің дауысын беруі керек.
енді міндетті деп айтпаймын, бірақ беру керек. Көзі ашық, көкірегі ояу қазақ келіп дауыс беріп, сол жерде содан кейін ол жерде кімге дауыс береді, ол оның өзінің еркі. Сонда сайлаудың жаңағы жақсы жетістігі болады деп ойлаймын. Ойыңызға рахмет. Құрметті көрермендер, бастысы еліміздің бірлігі, егемендігі мен тұрақтығы. Ендеше бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығара отырып, кезекті сайлауда өз құқықтарыңызды пайдалана отырып, дауыс беруге шақырамын. Аламанның айдынында келесі кезекте кездескенше. Сау болыңыздар.